Саңғырлы соқпақтарға соғылған жандар, саласына салғыртық танытатын мамандар, арзан атаққа бой алдырғандар. Бұл бір қарағанда қоғамда кеңінен етек жайған ауқымды мәселелер. Ал жаңа ұжым әртістері аталған жайттарды әзілмен астарлап, көрерменге күлкі өрте жеткізді. Заманның шындығын шағын нөмірлерге сыйдырған олар бір сағат бойы жиналғандардың көңілін көтеріп, бір серпілтті. Әртістер кейіпкерлерінің мінезін жеткізіп қана қоймай, шеберліктерін әнді айтып, би билеп те көрсетті. Бірнеше образды санаулы минуттар ішінде меңгеріп, жиналған жұртқа жеткізе алатын олар бұл тұрғыда қиындықтың жоқтығын айтты. Жоқ, қиын болған жоқ. Қайта оңай. Дайындық барысында. Барлығы сен шамалы дайындық барысында болады қиындықтан. Шығара алмай, образ шығара алмай, шындыққа жанастыра алмай, халықты сендіре алмай кездеретін болады. Енді дайындық шыңдайды. Неғұрлым көбін дайындық болса, тамаша шығады деген ниеттеміз. Қазіргі таңда ұжымда облыстық әзіл-сықақ және сатира театрының іріктелініп алынған 8 әртіс өнер көрсетеді. Ұжым тек мюзикл жанрындағы шығармаларды сахналаумен қатар, жеңіл әрі шағын әзілдерді елге арнамақ ниетте. Театрдың ерекшелігі де осы. Бұл арқылы ауылдағы жағдайын, тұрмыстық жағдайында кішкене жетіспеушілік болғаннан кейін осыны алып отыр. Не себеп? Өйткені бұл көрсетілімде басқа ауылдың шетіндегі ауылдарда жедел жәрдемдер тез жетіспеушіліктен, аздықтан сол себепті сол қойылып отыр. Бұл қазіргі замандағы оқиғаларды біз әзіл арқылы жеткізіп отырмыз. Ендігі кезекте аталған ұжым мәдениет саласына еңбек сіңірген майталмандардың алдында өнер көрсететін болады. Яғни әртістер шеберліктерін тиісті деңгейде көрсетіп, кеңестік мүшенің көңілін баураса, алдағы уақытта өнер айдынында жүзіп, қадамын нық басатын болады. Таңшолпан Шамбай, Мұхаммед Али Әбдіқадыр, Сұлтан Бақчанұлы, Олжас Есенов, ТВК телеарнасы.